Бұл менің амиянымда жүрген төлем карталары. Ал олардың арасында өзім қолданатындары санаулы ғана. Сіздерде де солай шығар. Қалған қолданбайтын карталармен не істейміз? Бүгін осы сұрақтың жауабын іздеп көрейік. Бүгінде елімізде төлем карталарын беретін 20-ға жуық екінші деңгейлі банк бар. Статистика бойынша, ел тұрғындары бір жылда орта есеппен 83,6 триллион транзакция жасайды. Ал айналымдағы карталар саны 58,6 миллион. Бұл көрсеткіш жыл басынан бері 19%-ке өскен. Яғни елімізде 16 жастан асқан әр адамда 4 төлем картасы бар. Бірақ олардың барлығы дерлік қолданыста емес. Демек карта иелері пластик үшінде ақы төлеу керектігінен бейхабар секілді. Бірінші кезекте картаның әрекет ету мерзіміне назар аудару қажет. Егер картаның әрекет ету мерзімі өтпеген болса, пайдаланылмаған банк картасын осы картаны шығарған банкке хабарласып жабу қажет. Себебі осы карта бойынша шарттар мен тарифтерге байланысты картаға қызмет көрсеткен үшін комиссия ұсталуы мүмкін. Дана Абдыкарымова дәл солай төленбей қалған қарызының кесірінен біраз мәселе туындағанын айтады. Төлем карталарына салғырт қарағанның салдарынан интернет алаяқтарының да құрбаны бола жаздапты. Мен қазір артық карта ұстамаймын. Менің басымнан бірнеше жағдай өтті. Біріншісі, менің қолданбай жүрген несиелік карточкам болған. Жаз уақытында маған алаяқтар қоңырау шалып, менің атымнан несие рәсімдемек болды. Бірақ абырой болғанда мен олардан дер кезінде құтылдым. Екінші бір себебім ол менің мерзімі өтіп кеткен карточкам болған. Сол карточканың мерзіміне мән бермей, мен оны лақтырып жіберген болатынмын. Банкке барып қайтадан жаңасын ашқан уақытта мен осы мерзімі өтіп кеткен карточкамның қарыздарын жабуыма тура келді. Банк қызметкерлері әрбір тұтынушының басты жауапкершілігі ол өз қаражатының қауіпсіздігін сақтау дейді. Карта ұстаушы өз картасындағы барлық қозғалыстар үшін толық жауап береді. Осыған байланысты ешқашан картаны, әсіресе карта бойынша деректерді, карта номерін, SMS-кодты, пин-кодты немесе бір реттік парольдерді үшінші тұлғаларға табыстауға болмайды. Сондай-ақ карта аштырарда екі тарап арасында келісім шарт жасалады. Сол себепті әрбір клиент өздерінің банк алдындағы жауапкершілігін ұмытпауы тиіс. Заңгер адвокат ретінде айтатыным, ол әр келісім шартты танысып қол қояр алдында мұқият, асықпай оқып алып, егер түсінбеген жағдай болса, банк қызметкерлеріне қызметіне сүйеніп, түсініп, жетіп, содан кейін барып қол қойған жөн. Мүмкіншілік болса, банкке барып, өзіңіздің арызыңызды жазып, келісім шартты бұзып, картаңызды тоқтатып, жаңа банктің қызметінен бас тартсаңыз, бұл орынды. Картаңызды жоғалтып алған жағдайда болмаса, арам пиқылмен бір қылмыскерлердің қолына түсіп, сізге материалдық шығын келтіру мүмкін. Сақтықта қорлық жоқ. Қалтаңызда жүрген артық карталарыңыз шығын әкеліп жүрмесін десеңіз, дер кезінде қайтарып, өзіңізді жауапкершіліктен босатқаныңыз абзал.